2020 жылы әлем елдерінің барлығына тарап үлгерген коронавирус инфекциясы адамзат өмірін пандемияға дейін және кейін деп жіктеп бөлуге мәжбүр етіп отыр. Қазір әлемнің түкір-түкірінде не болып жатыр? Біз осы жаң өмірге бейімделіп үйрендік пе? Карантиндегі әлем қандай? Осы сұрақтар туралы Stop COVID бағдарламасында. COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 11 миллионнан асып, 250 мыңға жуық адам қайтыс болды. Апта сайын 1 миллионнан астам адам ауру жұқтырып, Америка Құрама Штаттарында антирекорд тіркелуде. Статистика күн сайын жаңарып, алаңдаушылық туғызуда. Ақштағы пандемия америкалықтарды ғана емес, бүкіл әлемді мазасыз күйге түсіріп, кез келген ауыртпалыққа бей жай қарай алмайтын бүкіл әлем азаматын толғандырып отыр. Коронавирусты күн тәртібіндегі ең маңызды мәселе деп таныған саясаткерлер де қарапайым америкалықтарда қиындықты еңсеруге тырысуда. Америкада карантин мен оқшаулау шаралары жеке штаттардың шешімі негізінде енгізілді. Федералды үкімет нұсқаулар бергенмен түпкілікті шешімді штат губернаторлары қабылдады. АқШ-та таралған пандемия саяси сипатқа да ие болды деуге болады. Республикашыл губернаторлардың көпшілігі қысқа мерзімді карантин енгізсе, демократ губернаторлар ұзақ мерзімді шектеу шараларын енгізген. Ал кей демократиялық штаттар локдаун жариялаған. Мысалы, Калифорнияда, Нью-Йорк ұзақ мерзімге созылған карантин шараларынан соң бизнеспен айналысатын көптеген мекемелер жабылып қалған. COVID-19 дерегі алғаш рет Вашингтонда тіркелген. Алайда көп ұзамай Нью-Йорк вирустың ошағына айналды. Ресми деректерге сүйенсек, бұл штаттағы сәуір айының басында тіркелген 100 мыңнан аса жұқтыру көрсеткіші сол кездегі бүкіл әлемдегі жұқтырғандардың шамамен 10%-ын құраған еді. Сол кездегі Нью-Йорктен кеткісі келіп, жолға шыққан жолаушылар саны кез келген елдегіден асып түсті. Қаладан кетуге мүмкіндігі бар адамдар наурыз айының басында бірден кетіп қалды. Жалға алу мерзімінің біткенін күтіп, мен де кетіп қалдым. Мен қазір Калифорниядамын. Қылмыс көрсеткіші күн санап өсуде. Үйсіз-күйсіз жүргендер өте көп. Түрмеде коронавирус инфекциясының өршуіне байланысты адамдардың көпшілігін түрмеден босатып жіберді. Сондықтан қазір көшеде жүру қауіпті. Джорджия штатында локдаун бар жоғы 2 айға созылды. Бизнес тоқырап, мәжбүрлі түрде жабылды. Қарапайым халықтың көпшілігіне локдаун демалыс секілді болды. Қатаң шаралар енгізілген жоқ. Тіпті карантин режимін бұзғаны үшін айыппұл салып жатқан ешкімді көрмедім. Американың басқа штаттары секілді біздің штатта да топ болып жиналмауды, дүкенге кірген кезде бетперде киюді талап етті. Айта кету керек, адамдар пандемия басталған кезге қарағанда бүгінде бетперде кию режимін жақсы ұстанады. Ірі супермаркеттерде және басқа да қоғамдық орындарда адамдардың 60-70% бетперде киеді. Журналист Ақсәуле Әлжан деректер жинап, Америка тұрғындарының пікірін тыңдап, Америка Құрама Штаттарының арнайы репортажына өзекті мәліметтер ұсынды. Саламатсыздар ма, менің атым Ақсәуле Әлжан, мен қазір АқШ-тағы Сан-Франциско шығанағында тұрмын. Сан-Франциско орналасқан солтүстік Калифорния өңірі коронавирустан жақсы қорғала алған, ауырғандар мен қаза тапқандардың санын бақылауда ұстай алған санаулы аймақтардың бірі. Бірақ елдің басқа жерлерінде жағдай ондай мәз емес. Қарашаның ортасына қарай елдегі коронавируспен ауырғандардың саны 10 миллион 500 мыңнан асып жығылса, қайтыс болғандардың саны 250 мыңға жуықтады. Елдің басқа өңірлерінде оңтүстік Калифорния, Техас, Висконсин сияқты штаттарда жағдай күннен күнге ушығып барады. АқШ-та ең алғашқы COVID ауруы қаңтардың соңында Қытайдың Ухань қаласынан оралған 35 жасар азаматтан табылған еді. Содан кейін наурыз айының ортасында ғаламдық пандемия жарияланғаннан кейін ел үкіметі төтенше жағдай жариялап, көптеген штаттар карантин енгізіп, басқа елдерге барып келу мүмкіндігі шектелді. Бірақ бұл шаралар коронавирустың таралуын тоқтата қойған жоқ. Пандемияның бірінші толқынының өзінде мамыр-маусым айларында АқШ-тағы коронавирустан көз жұмғандардың саны 100 мыңнан асып жығылды.
Солардың бірі Синтия Берридің анасы 88 жастағы Грейс Берри. Мэриленд штатындағы зейнеттегі адамдар тұратын үйде тұрып жатқан Кейуана сәуірдің аяғында коронавирус шықтырып, мамыр айының басында көшімді. Коронавирус анықталғаннан кейін оны басқа вирус жұқтырғандармен бірге бөлек ғимаратқа жатқызыпты. Ақшта ковидтен көз жұмғандардың 40% осындай қарт кісілер тұратын орындарда болды. Мұның бірден бір себебі оларға жеке басты қорғайтын құралдар, тест және қарттарды күтіп баптайтын қызметкерлер жетіспеді. Америкада көшеде маска тағу тақпау әрбір штаттың ішкі заңнамасына байланысты. Бірақ көптеген штаттар мен округтерде қоғамдық орындарда маска тағып жүру міндетті. Мәселен, мен тұратын Калифорния штатында маскасыз жүрген адамдарға 100 бен 500 доллардың арасында айыппұл салынуы әбден мүмкін. Егер дәмхана, дүкен секілді бизнес жұмысшылары маска тақпаса, онда бизнес иесіне салынатын айыппұл 5000 долларға дейін жетуі ықтимал. Кей дүкендер мен дәмханалар маска тақпағандарға қызмет көрсетуден бас тартады. Көп дүкендердің есігінде 5-6 адамнан артық кіруге болмайтыны туралы жазылған. Мәселен, мына киім дүкеніне кірсеңіз, қолды міндетті түрде дезинфекциялау керек. Біз кіреберісте кірер адам санына шектеу бар екенін және алдымен қолдарын зарарсыздандыру керек екенін көрсету үшін арнайы арба қойдық. Біз киіп, өлшеп көруге рұқсат береміз, ал дүкендердің көпшілігінде рұқсат етілмейді. Кабиналарды спиртпен дезинфекциялаймыз, бетперде тағуды талап етеміз. Сондай-ақ киіп, өлшеп көрген заттарды сөрелерден біраз уақытқа алып тастаймыз. Крис басқаратын дүкен Калифорниядағы өзге де дүкендер секілді наурыз айының ортасында жабылып, қайта ашылғанына бірнеше апта болған. Айтуынша, дүкеннің онлайн сауда сайты болғандықтан қаржылай қатты зардап шеге қоймапты. Бірақ сауданы интернетке көшіре қоймаған жақын маңдағы дүкендердің ахуалы мәз емес көрінеді. Көшеде орналасқан көптеген дүкеннің интернет сайты жоқ. Сондықтан бизнестері ақсап қалды деуге болады. Мысалы, мына жерде сағат дүкені болған еді. Өкінішке қарай жабылып қалды. Шағын бизнес иелерінің көпшілігі банкротқа ұшырады. Елдің айтуы бойынша, мына мен тұратын көшеде тұтынушылар азайып кеткендіктен көптеген орын жабылып қалған. Мен пәтерді жалға беремін, қазір бағасын түсіруге мәжбүр болып отырмын. Социологтардың зерттеуі бойынша пандемияның алғашқы 3 айында жұмыссыз қалған америкалықтардың саны ұлы депрессияның 2 жылында жұмысынан айырылғандардың санынан асып түскен. Сәуір, мамыр айларында жұмыссыз қалған америкалықтарға берілетін қаржылай көмек үшін үкімет 2 триллион доллардан астам қаражат берді. Оның көмегіне күнкөрісіз қалған 35 миллион адам жүгінген. Мемлекеттің қаржылай көмегі шілдеде аяқталды. Ұлттық тұрғын үй коалициясының зерттеуінше енді 30-40 миллион америкалықтың үй жалдап тұруға ақшасы жоқ. Осында түсіген ақыш үкіметті жыл соңына дейін пұлдарын төлей алмаған үй жалдаушыларды күштеп көшіруге тыйым салды. Бірақ бұған қарамастан көптеген қатардағы америкалықтар ел билеушілерінің пандемиямен күресін қатаң сынға алуда. Біз пандемияға тиісінше қарсы тұра алмадық. Мен ел басындағыларды дер кезінде шара қабылдамағанын, бетперде киюді, қашықтықты сақтауды талап ете алмағанын айтып отырмын. Елдің өз уақытында шешім қабылдай алмағанынан осындай жағдайға түстік деп білемін. Бірақ басқа елдерге қарағанда барлық орынды карантинге жауып, әлеуметтік қашықтық сақтауды да қамтамасыз ете алмадық. 20-ға жаңа толған мына жігіт қарашаның басында өткен президент сайлауында өмірінде бірінші рет дауыс берген. Айтуынша, оның биыл сайлау учаскесіне баруына денсаулық сақтау саласындағы дағдарыс бірден бір себепші болыпты. I think it was really important this year. I because of COVID,
Биыл дауыс беру науқаны ковидке байланысты маңызды болды. Мен қазір жұмыссызбын, жұмыс орным жабылып қалды. Вирустың тезірек жойылғанын қалаймын. Қай жерде жұмыс істебедіңіз? Акландтағы аккордеон орталығында. Шағын дүкенде. Адамдардың топтанып жиналмауы үшін дүкен башысының өзі жұмыс істеп жатыр. Мен музыкалық аспапта ойнағанды ұнатамын. Қазір менің басқа табыс көзім жоқ. Сондықтан осы жерге келемін. Біздің елімізді басқарып отырған адамдар бұл жағдайды саясиландырып, адамдарды екі лагерге бөлді. Енді әлемдегі ең қарапайым және тиімді нәрсе бетперде кию туралы дауласып жатырмыз. Және бұл либералдар мен консерваторлардың ара жігін тым ашып жіберді. Менің ойымша бұл сорақы іс елдегі жағдайға әсер етті. Көп адамдар президент Трамптың вирустың ондай қауіпті емес екендігі туралы айтқан сөздерін, оның көп уақытқа дейін көпшілік алдында бетперде тақпай жүргенін, сайлау алды жиындарда оны қолдаушылардың бетперде тағуға немқұрайлы қарағанын сынады. Мәселе Ақ үйдегі бірнеше лауазымды тұлғадан, тіпті президенттің өзінен COVID-19 анықталғанда ушыға түсті. Трампты жақтайтын адамдардың бетперде тағуға онша құмар болмауымен, оның қарсыласы Байденнің негізгі саяси ұраны коронавируспен күрес болуы, ақшта бетперде тағу және тақпау мәселесін саяси күн тәртібіне айналдырып жіберді. Байден сайлауға бюллетендерді поштамен жіберу арқылы қатысыңдар десе, Трамп сайлау болатын күні өздерің келіп дауыс беріңдер деді. Сайлау болған күні алға Трамптың шығуымен, бірнеше күннен соң поштамен келген дауыс саналғаннан кейін Байденнің жеңуі дәл осы саяси күн тәртібіне байланысты. Биылғы президент сайлауының нәтижесі де пандемия болмаса, мүлде басқаша болар мен. Ақш қазір дүние жүзі бойынша коронавирусты жұқтырғандар мен одан көз жұмғандардың саны бойынша алда келеді. Пандемияға қоса жыл басынан бері елді дүрсілкіндірген полицейлердің қара нәсілді азаматтарды өлтіруі бүкіл елді шарпыған Black Lives Matter қозғалысына алып келді. Вирус өршіп тұрғанда мамыр-маусым айларында 15-20 миллион адамдай қатысқан наразылық акциясы ақыш тарихындағы адам ең көп қатысқан ең ірі шара болуы мүмкін. Бірақ көптеген зерттеушілердің айтуынша бұл қозғалыс адамдардың көп болып жиналуы вирустың таралуына әлдеқайда әсер еткен жоқ. Оның себебі адамдардың ашық аспан астында маска тағып осындай протестерге қозғалысқа қатысуы болуы мүмкін. Ендеше ақшта дәл қазір осындай коронавирус сандарының күрт көтерілуінің себебі неде деп сұрағанымызда, біз мынадай да жауаптар алдық. People here are very, they feel strongly about freedom. Мұндағы адамдар еркіндікті жақсы көреді және олар бірдеңе істеуге мәжбүрлегенді ұнатпайды. Ұжымдық тәсіл емес, жеке тәсіл жақсы дамыған. Бетперде тағу вирустың таралуын тоқтатуға көмектеседі. Бірақ мұндағы адамдар басқалар алдындағы жауапкершілікке мән бермейтін сияқты. So people here are pretty selfish, not selfless. Part of it is that America is very rebellious. Тағы бір себеп, америкалықтар табиғатынан маған не істеу керегін үйретпе дейтін тәмсілмен өскен адамдар. Тұрғындар да, үкімет басындағылар да осы сөзді санасына бекітіп алған секілді. Десе де біз сөйлескен әрбір америкалықтың пандемия туралы айтары бір. Әрқайсының күнделікті өмірі түбегейлі өзгерген. Әрқайсы карантиннен қатты шаршаған. Ертеңгі күнге деген сенімсіздік пен үміт қатар арпалысқан көңіл күйде. Everything has changed. Before the coronavirus I was in a choir. You can't sing anymore. Before the coronavirus I just finished real estate school. Барлық дүние өзгерді. Коронавирусқа дейін хорда ән айтқан едім. Қазір оған мүмкіндік жоқ. Коронавирустың алдында жылжымайтын мүлік нарығы саласы бойынша оқуды аяқтадым. Қазір барлық кеңсе жабық. Енді ғана спорт залға жазылып едім, ол да жабылып қалды. Саяхаттауға да мүмкіндік жоқ. Әр жылы жазда келетін туыстарым биыл келе алмады. Мынау менің құрбым. Екеуміз әпке сіңлі сияқты болып кеткенбіз. Бұл төрт адамдық отбасымнан басқа адамдармен кездескен соңғы жеті айдан кейінгі көрісім.
кірісуіміз. Ол да үйден жұмыс істеді. Мен барлығымен интернет арқылы ғана сөйлесіп тұрдым. Жазда коронавирус сәл саябырсыған сәтте көптеген штаттар мен Нью-Йорк сияқты ірі қалалар мектептерді қайтадан ашып, шағын және орта бизнестердің жұмысына сәл кеңдік бере бастаған еді. Бірақ соңғы екі аптада коронавирусты жұқтырғандардың саны күрт өскені соншалықты, сол штаттар мен қалалар қазір көктемгі карантин секілді жағдайды қайта енгізуді жоспарлап жатқан көрінеді. Фармкомпаниялар коронавирусқа қарсы вакцинаның жақсы жасалғанын, сәтті жасалғанын айтып, оны жақында нарыққа шығаратынын айтқанмен, 330 миллионды халықты бірден ол вакцина қамти алмайтынын ескерген америкалықтар қысқы суықпен қабаттасқан пандемияның келесі кезеңіне моральды түрде дайындалып жатыр.